Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыз қонақтармен бірге өтетін сабағымыз ұстаздар күніне сәйкес келіп қалыпты бүгін. Соған сәйкес бүгінгі сабағымыздың басын ұстазға тілек деген әдіспен тілдік құралдарды қоса отырып, қолдана отырып кішкене тілек айтайық. Өзімізде еркін ұста бұл жердегі ұстаздардың қатысып отырған мақсаты тәжірибе алмасу, тек қана. Сондықтан өзімізді көрсетеміз, тағының балаларын көргісі келіп отыр. Қорықпаймыз. Міне, Әдекеңнен бастаймыз. Бүгінгі ұстаздар күні құтты болсын. Осынша барлық ұстаздарға мен Алатаудың шыңындай жетістік тілеймін. Әрқашанда өзіңіздің бірінші денсаулықтарыңыз мықты болып жүре берсін. Келген Алатаудың шыңындай мықтылық тілеймін ба бізге? Тағы кім тілдік құрамына қатыстырылып жатыр? Тағы кім айтып? Шыңыз. Біз ана кіммен таныс едік қой, Ахмет Яссауимен кішкене үйде танысып келгендерден жібердік. Кішкене уақыт болмай қалды да, соның әдемі ұлағат сөздерін қосып сөйлесуге нұр болады. Айтқан бестердер бар ма? Тілек білдіретіндер? Болды ма? Алға кете береміз бе? Тілек білдіретіндер бар ма? Балалар жаттауды ұстаз болып жүрген батылдық дейді, осылай батыл адамдар келіп бізге пікір айтып, өздерінің сәйкес көзқарастарын көрсетсе, біз де бір өзімізге алып пайда болар еді. Жақсы. Сыни көзқараспен қарап, біз туралы әдемі сөздер айтып кетсін деп тілек айтып жатыр. Жарайды, сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Әрине, алдыңғы сабақ бойынша білімдерімізді бірінші пысықтап алғанбыз. Ары қарай жаңа сабақты сол арқылы байланыстырып кеткеніміз дұрыс болар, иә? Алдыңғы сабақта сіздермен Ахмет Яссауидің даналық кітабынан үзінді жаттау берілген болатын. Кім бастайды? Ерекше бір пафоспен, ерекше тембрмен айтамыз, таза интонациямен. Қазір кім бастайды? Балалар, қайталамаймыз, жап бастайық. Оқыды, оны сіздер оқып, алған шығарсыз сол үзінді, дұрыс үзінді, не? Болады, айтып. Алланы шын сүйгендер махаббатпен нәпсіден безіп тынды қапал еткен. Құйдынар Құдай өзі шапағатпен судан соң дария болып тастым міне. Дүниеқор малға тойып секіреді. Жарайды, үшеден бәріміз тыңдаймыз балалар. Қара, енді осы үзіндіні сен алып жаттадың, бәріға тұра қой. Пафос дегеніміз ақынның қуатты сезімі, қуатты шабыты деп түсінетін болса, дәл осы үзіндідегі қуатты шабыты біздің қазақтың дәстүрімен, қазақтың өзінің түсінігімен қалай сәйкестеніп тұр? Соны айтып жүрші? Бұл жерде надан адамдарды білімге және де имандылыққа шақыруда, бұл өлең арқылы өзінің қуатымен адамдарды иманға, білімділікке және де дүниеқор сияқты жаман әдеттерден аулақ болуға шақыруда. Сұрақты түсініп алсыңдар ғой, иә? Қазір әрқайсысың үзіндіні айтқан кезде осыған мән беріп айтып кетейік. Ол себебі өткен сабақта өтілбек тиіс оқу мақсаты болады, иә? Осы Ахмет Яссауидің шығармаларын ұлттық пафостық негізде тану болады, иә? Пафос дегенді мен айттым. Айсұлтан. Қорқпай айтайын. Жаттамай айта ғой өзімнен. Әр таңда хабар келді құлағыма, зікір айтып жүрдім міне. Құдай сыздар көріп едім жолда қалды, сол себепті ғашық екенін құрдым міне. 11-імде рахмет дариясын толы басты. Алла дедім, шайтан менен жырап қашты. Әуестілік және менменшілдік көшті. 12-інде осы сабақты көрдім міне. Сонда ол 11-інде не істеген екен? 11-інде өзіне иманға келіп, рахмет. Керемет, 11 жасы кішкентай. Сендермен жасты емес, сендерден кішкентай, сол кезде имандылыққа бет бұрды. Ал имандылық тазалық жолы деп жатыр. Ал енді біздің өзіміздің ұлттық мүддемізбен байланыстырып көрейікші қазақпен. Ол енді қазақ, орта, түрік, ортақ қой енді, ол ортақ әдебиет, байланыстырып көрші Айсұлтан.
біздің де ата анамыз солай иманды бол, тәлім тәрбиең мол болсын, мүмкіндігінше ер балаларды жұма намазына алып жетектеп алып барады. Ондағы мақсаты иә, Құранның жолымен жүрген адам сүрінбейді негізі, иә. Міне бүгін жұма, қасиетті жұма құтты болсын. Жарайды, отыра ғой. Даналық кітабындағы өмірді Жыртықойдың жамауы, жыртықойдың құдайы бар деген сөз байқадыңдар ма өлеңнен? Оны бізде ата бабаларымыз айта ма? Қазақтар айтады ма соны? Айтады, иә? Өте солармен байланыстыруға болады, Айдос. Қазір сіздермен қазір үй тапсырмасында өзімдіні қайталату арқылы алдыңғы сабаққа кішкене шолу жасадық деп ойлап отырмын. Бұл жерде қазір мен презентациям ашылмай жатыр ғой, екіншілерін қарашы. Жинақтап аласыз да, келіп айтасыз. Бастаймыз, кімдер бастайды? Рамаза, кім? Екеуің бар? Әрине, мына жерге кел, киноға түсесің, кел. Басқаларымыз тыңдаймыз балалар. Болды, аяқта деген соң аяқтаймыз. Өзіңнің жұмысыңмен айналысып отырмайсың. Тыңдаймыз тек қана. Әбу Бәкір, сен осы үзінді жолдарын қалай түсінесің? Мен бұл үзіндіні былайша түсінемін. Қамшының сабындай қысқа өмірде тек мал жинамай, тағы да иманымызды күшейтіп, автор күшейтсін деген оймен жазды. Автор осы үзіндіде қанша бай болсаң да және мықты болсаң да өлімнен құтыла алмайсың. Бұл үзінді мәңгілік актуальны болады, себебі өлімнен ешкімде құтыла алмаған. Ал сен қалай ойлайсың? Мен бұл өлең жолдарында автордың көзқарасын былай түсінемін. Ол сенің өз қысқа өміріңде мал жинамай, өз қара басыңды ойламай, келер ұрпақты ойлау керек. Және де өз имандарыңды көбейтіп, соны келер ұрпаққа үйретуге тиіс деп ойлаймын. Өзіндіні талдап жіберді, балалар, иә? Өзіндіні қатыстырып көзқарасымызды білеміз. Ол көзқарасың осының өлең туралы болу. Мысалы, не туралы көзқарасың болу? Жақсы, рахмет, жақсы. Орысша қошпеді ғой, сен иә, орыс бұл кетен деп атсың дейді? Дискриптарды ашып қой, дискриптарда көрсетілген өлеңді талда дейді айтылған жоқ, өлеңде, иә? Дискриптарда. Ассалаумағалейкум, ұстаз. Өзіңіз жайлы көп естіп едім. Өзіңізді көруді де бір арман еткен едім. Бүгін бір құдайдың жол түсіп, өзіңізді кездестіріп отырмын. Менің сізге бірнеше сұрақтарым бар еді. Я сұрағың не, айта бер. Мен қанша еңбек еттім, ақша таптым, мал жинадым, бірақтан біздің үйде береке жоқ. Береке еш кірер емес, не істесем болады. Баянсыз жинағанның малдың бәрі бекер. Ар жаққа барсаң да абыроймен бару керек. Ол сенің жинаған малының бәрі осы жақта қалады. Сен де ата-анаңның артынан барасың. Сол себепті өзіңнің қанша мал жинасаң да жомарт болмайсың. Малыңды керек жағына жинап, өзіңнің үйіңді жинап, тәубеңе келуің керек. Түсіндім, ұстаз. Ал ендеше бір бата берсеңіз. Қар қанша жауса да жазға барма. Сол себепті иманыңды күшейт. Алла өзі жар бола көрсін. Әумин. Деп айтқандай деп, ана өлең жолдар неге осы бесіңдер? Ұстазатын ол баянсыз жинағанның малдың бәрі бекер. Екі жол білесің ба? Бірақ керемет шықты. Керемет. Түсінгені 400 каляндар. Екі тармағын ғана қолданыңа дейді. 4-тен қолданамыз. Келме жер, сен жақын ғой енді. Шындан? Сұхбат алуға келіскеніңізге алғысын білдіреміз. Ауызша айта беріңдерші, сол сөзді айта аласыңдар ма сабағын? Сұхбат алуға көңіл-күйіңіз қалай? Жалпы осы жаңадан атқанына қуанған жөніміз бар. Ал сіздің көңіл-күйіңіз қалай? Керемет. Сұрағымызға келетін болсақ, осы археолог сіз осыған қалай жеттіңіз мысалы? Ең танымал осы Азиядағы негізгі тақырыпқа көшеміз жылдан. Кіріспеде тұрып алмаймыз, негізге көш. Негізгі не бізде?
ағы шарт солар мінген соған жетеді демекші. Осы қандай қиындыққа өтіп кеттіңіз? Жалпы осы қиындықтарды осы қиындықтардың жолында, қиындықтармен күресу жолында мен Ахмет Яссауидің даналық кітабын оқыдым. Ондағы көптеген өмір туралы, жалпы ақиқат туралы тұжырымдарды оқи отырып, менің түсінгенім жалпы одағы жанып жатқан сөз ол басынан әркімнің босаған өтер демекші. Яғни мен осы қиындықтарға төздім барынша осы және де Ахмет Яссауи атамыз жазып кеткендей баянсыз жатпай жырған малда бекер демекші. Яғни осы неше түрлі өзімнің жиған малымды, жаңағы өзімнің жиған ақша мүлкімді жалпы ата-анама табыстап, барынша өзім жұмысыма қатты қарадым және де барынша өзімді алға тартуға тырыстым. Жақсы. Балалар, кім айтады? Өзімізді бағалап көрейікші, иә? Бірін-бірімізді бағалап көрейікші. Қазір тапсырмаға нақты, дұрыс жауап берген қай жұп екен? Қандайша кім жауап береді? Не болды балалар? Дауыстарымыз, қолымыз көтереміз, қа? Кім? Сабрина. Бүгінгі біздің оқу мақсатында өз-өзін көрсеткен Бекарыс пен Рамазан деп ойлаймын. Олар оқу мақсатына қарай жұмыс жасаған. Оқу мақсатына қарай, тапсырманы дұрыс талдауына қарай, тапсырманы дұрыс орында, дескрипторға сәйкес, керемет. Осы Бекарыс пен Рамазан және сол оны қанағаттың солай дұрыс жасаған қаяқтан білдің? Қанағат пен дананың дұрыс жасаған мен өйткені ол жерде қанағат Қожа Ахмет Яссауи атамыздың өзінің сол даналық туралы кітабын оқыған және де сол жердегі түрлі ойлар, түрлі мағынадағы сөздер, ақиқат туралы тағы да басқа өз көзқарасын білдіріп кетті және де ол жаңағы үзінді бойынша басынан әркімнің бұзалған өтер баянсыз жатпай жиған малда бекер демекші. Осы арқылы ол өзінің де ешқандай да малды жинап, өзі тек қана өзі жұмыс істеп, ары дамитынын айтып кеткен болатын еді. Керемет, жақсы қолданды деп айтайын деп тұрсың. Сен берілген үзіндіні дұрыс орынды қолданды деп асың. Міне осы екі жұп дұрыс қолданды, балалар. Енді екінші тапсырмаға өтейік. Осы тапсырманың, осы жұмыс талдаудың ары қарай жалғасы. Мынаны соғыстамай айтқан ғой? Екінші тапсырма. Мына бір тақта екінші тапсырмаға қараңдар. Шығармадағы материалдық және рухани құндылықтарды анықтау, сосын кейін заманауи тұрғыдан салыстыру, жаңашылығына баға беру керек еді. Екінші оқу мақсатымыз. Енді Вен диаграммасын. Енді қазіргі қолданып жатқан әдіс тәсілдеріміздің бәрі бұрыннан бар, жаттыққан, бірақтан әрі тиімді, әрі осы оқу мақсаттарын ашуға тиімді болғандықтан осы мәселені қолданып жатырмыз. Енді мына Вен диаграммасын сендер тек қана былай домалақ орындауларыңызға қадам. Бұны топтасып орындаймыз. Мына жер сәл кішкене ыңғайсыз болса да топтасамыз, жылдам әрі төрт бас қосылса енді басқа ақылдар күшті болады, е? Сіз төртеуің қосылмайсыз енді. Қатыспаған балалар. Бұл енді кішкене күрделі, шығармашылық тапсырма дедім ғой, е? Сабринаның тобы шығайын деп жатыр ма, шыңғыстың? Келді. Тапсырманы қайтадан оқып есіңізге түсіре ғой. Адина, ал. Бізге Вен диаграммасы бойынша ұлттық осы Ахмет Яссауи атамыздың даналық кітабынан өмір мәні ақиқат туралы тұжырымдардың ішінен ұлттық құндылықтарды өз ойымызбен Вен диаграммасы бойынша жазу болатын. Дүние қор малға тойып секіреді, астамсыз аспан тірер көкірегі, көпір боп көрінді де ертең өкіреді, иманнан жұрдай болып өтер достар. Дүние қор малға тойып секіреді дегенмен деген шумақты мен айта кететін болсам, байыған Сонымен салыстырып, мына жерде мына құндылықтар табу керек, материалды құндылық мынау, рухани құндылық мынау деп көрсетсеңдерші, бес бас қосылдыңдар. Мен бұны дәлелдеп келтірдім. Ахмет Яссауи атамыз бұрынғы заманда адамдарды иманға келтірген. Дәл осы сияқты иманнан жұрдай болып өтер достар демекші, дәл осыны дәлелдеп келтірдім.
Жарайды. Материалдық құндылық дегеніміз не? Материалдық құндылық ол байлық жағынан. Жоқ, сөйтесің, байлық, ол мал, ол ақша, иә? Сол жерде көрініс тапқан мына кітапта? Бар. Ал рухани құндылық деп нені айтып тұр? Рухани құндылық деп бұл жерде адамның имандылығын және де адамды Алла жолына қою, Алланың несіне қарай бару, зікірді Аллаға жақындай түсу жайлы айтылған деп ойлаймын. Мақұл, адами қасиеттерді айтып жатыр. Сосын және де қазір ал енді тағы не таптың жаңа рухани құндылықтан? Біз мына жерде жетіде арыстан бабқа арнап келдім, Мұстафа өсиетіне қанбақ болдым. Сол шақта мың бір зікір сарнап едім, алаңсыз Аллаға бет бұрдым міне. Бұл жерде біз бай адамдардың дәулеті өскен сайын, егер олардың несі болмаса, олардың бай дәулетінің бәрі артта қалатын жағы, және де олар о дүниеге барған кезде жарайды. Алла, отыралық. Я бүгін кешірем, бірақтан сізде тапсырманы дұрыстап орындаймыз. Так, енді қазір екінші топтар кім келеді? Дүние қор мамалға тойып секіреді. Бұл жақта бізде материалдық құндылық. Рухани құндылық қайсы? Рухани құндылық ол хикметтердің, шәкірттердің ырысы. Ол адамгершілік құндылықтарды үйретеді хикметтерге. Қазіргі таңда осы хикметтерге байланысты жобалар ұйымдастырып жатыр. Егер 40 хикметті Қожа Ахмет Яссауидің 40 хикметін жаттаған адамға 1 миллионға 30 тігіліп жатыр. Бұны біз білеміз. Осы хикметтерін оқи арқылы біз дәл сол жерден ажыратып берші материалдық құндылықпен. Қазір сен заманауиға келесің ғой, заманауи байланыстырып жатсың ғой. Дәл сол жерден ажыратып берші материалдық құндылығы мен рухани құндылықтар. Хикметтер жаттатып жатыр екен, 1 миллион ақша тігіліп жатыр екен. Бұл хикметіміз бұл жерде рухани құндылық, ал бізде ақша ол материалдық құндылық болып келеді. Неге енді екеуін қатар ұстап отыр қазіргі заманда? Қазіргі заманда адамдарды осы бір нәрсені ақша тігілмесе, олар қызықпайды, қызығушылығын арттыру үшін. Әрі қызықтыру керек. Бізге сонда материалдық құндылық та, рухани құндылық та керек екен. Бірақ материалдық құндылық басу керек па, рухани құндылық басым болу керек па? Рухани құндылық басым болу керек. Осынаған нүкте қойған кезде бағанағы үзіндіде не айтып жатыр? Бізге ең қажеттісі, адамға қажеттісі не дейді? Тапсырыңыздар. Оқушыларыңыз керемет, бір топпенен жұмыс істеп жатыр. Балалар, осыны аяқтаңдар. Аяқтаңызға ғой, сіздер бір классын жіберіңіздерші, бір классын. Кесін.